Хабарымызды тікелей эфирде жалғастырамыз. Сіздермен бірге Мақпал Асубайқызы және Жанбота Сәрсенбаева. Мемлекет басшысы Сыр еліне жұмыс сапарымен барды. Қасым Жомарт Тоқаев облыстағы бірқатар нысанды аралап, өңір жұртымен жолықты. Жиында қандай өзекті мәселелер айтылды? Президент аймақ басшылығына нені жүктеді? Әріптесім Дастан Сейілханұлы сөз алады. Сыр Алталаштың ардақ тұтқан анасы. Қазақтың қазыналы жерінде талай тың дүние тұнып жатыр. Топырағын түртіп қалсаң, тасыда жатқан тасын төңкеріп қарасаң, өткеніңді түгендейсің. Өлкенің осы күні өрісіген әсіресе, әлеуметтік саланың көшілгері дамып жатқаны көп туғантады. Қадамды қарыштату үшін қажыр керек, ал қайратты болудың қарапайым ғана қағидасы бар. Ол елдің саулығы, ұлттың бүтіндігі. Аймақ басшылығы мұны жақсы білет, сондықтан денсаулық сақтау саласына жіті мән беріп отыр. Өткен 2 жылда өңірде 25 аурухана қолданысқа берілген. Емдеу мекемелерінің 63% жаңарып жақсарды. Медициналық мекемелер жаңа жабдықтармен толығып жатыр. Бұрын облыста науқас балаларды емдейтін орталық жоқ еді, ал қазір аты жаман аурудан да айықтырады мұндағы дәрігерлер. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың өңірге сапары осы орталықтан басталу да сондықтан болар. Переквалификация алу үшін Ресейге барады. Ресейде оқыдым. Және оңтүстік Кореяда неонаталдық хирургия бойынша оқуда болдым. Былтыр алғаш рет облысымызда 13 адресімен туылған баланы аман есен отбасына табыстады. Облыстық көпбейінді балалар ауруханасының іргесі осыдан 2 жыл бұрын қаланған. Қазір мұнда 537 дәрігер жұмыс істейді. Олар бір мезетте 300 науқасқа көмек көрсете алады. Күрделі оталарда лабораториялық зерттеулер де осында жасалады. Дертіне шипа іздегендер енді өзге өңірлерге сабылмайды. Облыстағы сырқат балалардың барлығы озық танылған осы орталыққа жеткізіледі. Бұрын бізде мынау заманауи құрал жабдықтармен жабдықталмай тұрғанда, жоғарғы технологиялық тәсілдерді қолданбай тұрғанда балаларымыз республикалық мекемелерге Алматы, Астана қаласына жолданып отыратын. Қазіргі таңда оның бәрі қол жетімді, жергілікті осы облыстық көпбейінді балалар ауруханасында қабылдап жатыр. Орталықта жабдық тапшылығы жоқ, тек білікті дәрігерлер жетіспейді. Аурухана басшылығы жас мамандарды жұмысқа тарту үшін жалдамалы пәтерлер ұсынып отыр. Жоғары жалақы да төлейді. Жайлы жағдай жасалса, жұмылатындардың көбейері анық. Әзірге дәрігерлердің қызметіне сын айтқандар жоқ. Барлығы қарым қабілеттерінше қызмет қылып жатыр. Дәрігерлер уақытында барлық дәрілерін мен қамтамасыз етіп, әрқашанда жақсы қарайды. Барлығы да өте ізетпен қарайды, өте жағатпен уақытында дәрісін беріп, уақытында жағдайы сұрап, барлығын жақсы қарап емдеп атыр. Ерінбе еңбек еткен адам ғана еліне пайдасын тегізеді. Сыр елінде шаруатынын ширатып жатқан жандар көп. Әсіресе күріш өсіруден алдына жан салмайтын мұндағылар. Өңірде ақ маржанды өндіретін ірі зауыт бар. Олар дайындаған өнім көршілес елдерге жаппай жеткізіліп жатыр. Елімізде дайындалатын күріш өнімдерінің 95% осы Сыр өңірінен алынады. Облыс диқандары өнім көлемін биыл да еселеуді жоспарлап отыр. Мәселен, мына зауытта тәулігіне 150 тонна күріш өндіріледі. Жүйе толықтай автоматтандырылған. Дайын өнімдер іргедегі Қырғыз еліне, Өзбекстанға және Ресейге жөнелтіліп жатыр. Күріш өңдейтін кешен тәулігіне 170 тонна ұн өңдеуге және 80 тонна құрама жем өндіруге қауқарлы. Ұзын ырғасы 300 адам еңбек етеді зауытта. Олар келешекте тез дайындалатын кеспе әзірлеуді жоспарлап отыр. Әзірге ондай тағамның Қазақстанда баламасы жоқ. Күріштен шығатын жаңа лапша быстрый приготовление деген сияқты жеңіл тамақтармен айналысып, қазір мына кореялық заводпен келісім шартқа отырмыз. Келесі Құда қаласа келесі осы жылдың аяғына, келесі жыл соңында жұмысқа қосамыз деп отырмыз. Күріштің қалдығынан, күріштің жаңағы майда ақұсағынан жасалынатын тағамдардың бірі, ол әлі жеңіл, ол әлі былайша өзінің бағасы да халыққа тиімді болады. Қызылорда өңірінде құрылыс тағарқын алған. Қаланың сол жағалауында қазір көп қабатты тұрғын үйлер жарыса бой көтеріп жатыр. Жақында 8 баспана үй кезегінде тұрғандарға беріледі. Одан бөлек 28 тұрғын үйдің құрылысы басталған. Облыс басшылығы жаңа пәтерлерді алдымен тұрмысы төмен отбасыларға табыстауды көздеп отыр. Биылғы жылы осы сол жағалаудың өзінде 36 көпқабатты тұрғын үйдің құрылысы жүргізілді. Соның ішінде 17 көпқабатты тұрғын үй арендалық тұрғын үйлер, яғни сатып алу құқығынсыз жалға берілетін, оның ішінде аз қамтамасыз етілген отбасылар және көп балалы аналарға, жетім жесірлерге, мүгедектерге берілетін үйлер. Қаланың жаңа келбетін қалыптастыруға өңір кәсіпкерлері де атсалысуда. Осы күні мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында 320 орындық бөбекжай қолданысқа берілген. Қаржыгерлердің қатысуымен қосымша 14 баспананың іргетасы қаланыпты. Правильно делаете, что это с учетом на специфику климата, восточный стиль вводите.
Бетонка не применяем, чтобы летом было прохладно, зимой тепло. Ну что, впечатляет, а это надо довести теперь до ума. Живая работа. До ума надо довести. Сырдарияның сол жағалауында орналасқан тарихи нысанның бірі осы. Орталық атқару комитетінің бұрынғы ғимараты қазір рухани жаңғыру орталығына түрленген. Мұнда сирек кездесетін қол жазбалар, кеңес кезінде ұлт тағдырын өзгертуге ықпал еткен түрлі қаулылардың түп нұсқалары сақталған. Ақмешіт тұсында қазаққа қазақ атауын қайтарып беру туралы шешім де осы орында қабылданыпты. 25 жылы Қызылорда қаласы Астана болады. Омбы қаласынан Ақмешіт қаласына арнайы қызыл паровоз дайындалып, қазақ зиялысы бастаған көш осы Астананы осы сыр топырағына алып келеді. Сыр елінде жалынды жастардың жасындай жарқылдауына да жағдай жасалған. Кейінгі буын өкілдерін арнап, жастар орталығы бой көтерді. Ол тәулік бойы жұмыс істейді. Мекеме мамандары жастарды жұмысқа орналастыруға, оларды баспанамен қамтуға және жеке кәсіптерін дөңгелетуге септесіп жатыр. Тегін кеңес береді, қажет болса, тың жобаларын қаржыландыратын инвесторларды іздеп табуға көмектеседі. 500-ге жуық жастарымыз осы Ресей Федерациясының бюджет есебінен білім алуда. Оның 2018-2019 оқу жылында осы 74 жасымыз бітіріп келді өзім облыстағы. Оның 45-і магистратураға түсіп, қалған жастарымыз аймақтағы ірі және шағын кәсіпорындарға жұмысқа орналасты. Сыр өлкесінде еріктілер тобы да бар. Олар қайырымдылық шараларына белсенді қатысып, қоғамның дамуына өзіндік үлестерін қосып жатыр. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев кейінгі буын өкілдері кежегені кейін тартпай, керісінше кемелдене беру керек деді. Біздің келешегі жастардың қолында ғой. Сондықтан баршаңызға аманшылық тілеймін. Біз оны кадровый резерв жасаймыз деп мен айттым. 300 адам іріктеледі. Бірте-бірте бұл тізімді ұлғайтамыз. Өрісін кеңейткен өңірде өткір әрі өзекті мәселелері бар. Мемлекет басшысы облыс жұртымен жолыққанда соларды жіпке тізіп берді. Қасым-Жомарт Тоқаев алдымен тұрғындардың табысын еселеу керек деді. Республикалық деңгеймен салыстырғанда қызылордалықтардың айлық табысы әлі де төмен. Президент бұл мәселені шешуді үкімет пен аймақ басшылығына жүктеді. Аймақтағы азаматтардың жалақысын өсіру үкімет пен облыс әкімінің басты міндеті. Лайықты жалақы төлейтін жаңа жұмыс орындарын ашу ісіне баса мән беру қажет. Бұл бағытта ірі кәсіпорындардың қуатын тиімді пайдалануды назарға алыңыздар. Аймақтағы экологиялық ахуалда мемлекет басшысын алаңдатып отыр. Әсіресе, кіші аралдың қазіргі күйі көңілге көншітпейді. Қасым-Жомарт Тоқаев Көкарал бөгетінің төменгі бөлігін дереу қалпына келтірмесек, балығы тайдай тулаған кіші аралдан да айырылып қалуымыз бек мүмкін деді. Халық арал тағдырына алаңдайды. Елбасының бастамасы бойынша Сырдария арнасын реттеу және Арал теңізінің солтүстік бөлігін сақтап қалу жобасы іске асырылуда. Осы жобаның және Көкарал бөгетінің арқасында кіші аралдағы су қалпына келді. Бұл балық шаруашылығын жандандыруға септігін тигізді. Мұнда балық өнімдерін дайындайтын 8 зауыт жұмыс істеп тұр. Балық экспорты 10 есе өсті. Экологиялық мәселелер мұнымен шектелмейді. Көкарал бөгетінің төменгі жағын Сырдария ағыны бұзып жатыр. Дереу қолға алмасақ, кіші аралдан айырылып қалуымыз мүмкін. Жиында қаланың инфрақұрылымын жақсарту, шағын және орта бизнестің дамуы, жаңа кәсіпорындар құру сынды іргелі істер сөз болды. Аймақ басшылығы президент атаған проблемалар жуырда шешімін табады деп сендірді. Былтырғы жылдың қорытындысымен республикада бизнеске ең қолайлы аймақ атандық. Соңғы 6 жылдың ішінде мұнай өндіру көлемі 2 есе қысқарды. Биыл тағы 1,1 миллион тоннаға қысқарады деген болжам бар. Дегенмен өндірістің жетекші саласында қалыс қалу болғанымен бүгінде аймақ 18 жылдың және биылғы 1-90-ның қорытындысымен қарқынды дамудың ең жоғары көрсеткіштеріне қол жеткізген облыстардың бестігіне енді. Ол туралы үкіметтің кеңейтілген мәжілісінде аталды. Алқалы отырыс соңында өңірдің дамуына өзіндік үлесін қосып жүрген жандар марапатталды. Қасым-Жомарт Тоқаев сала үздіктеріне арнайы алғыс хаттар табыстады. Өркениеттер ордасы болған Сыр өңірі адымын әлі де алшаң баспақ. Аймақ тынысымен танысқан мемлекет басшысы осыған кәміл сенім білдірді. Дастан Сейілханұлы, Өмірбек Әзімов, Бақытбек Нұртаев, президент телерадио кешенінің көмегімен хабар 24.
Биыл алғашқы 4 айда еліміздегі жалпы ішкі өнім 4%-ке өсті. Ал инфляция 1,8% деңгейінде, жылдық мәнде 4,9%. Яғни жоспарланған дәлізде бұл туралы 4 айды түйіндеуге арналған үкімет отырысында ұлттық экономика министрі Руслан Дәленов баяндады. Қаңтар-сәуір аралығында құрылыс саласы 8,4%-ке, сауда-саттық 7,3%, көлік саласы 4,8%, және жеңіл өнеркәсіп 27,4%-ке өсім көрсетіп, экономиканың драйверіне айналды. Қаңтар-наурыз аралығында еліміз сырт мемлекеттермен 20,4 миллиард ақш долларына сауда жасады. Яғни алғашқы 3 айда Қазақстан 13,3 миллиард доллардың тауарын сатты. Сонымен қатар 7 миллиард ақш долларына тең тауар импорттады. Айта кету керек, есепті кезеңде импорт 2,7%-ке кеміген, жиында жетістіктермен қатар кенжелеп жатқан тұстар да айтылды. Министр өңірлердегі өнеркәсіптің жағдайын атап өтті. Өнеркәсіп бойынша қызларда Батыс Қазақстан, Қарағанды және Маңғыстау облыстары теріс мән көрсетті. Ауыл шаруашылығы бойынша Маңғыстау облысынан басқа барлық өңірлерде оң үрдіс сақталуда. Құрылыс бойынша Нұр-Сұлтан қаласы, Ақмола және Маңғыстау облыстары, сондай-ақ Шымкент қаласы арта қалған өңірлердің қатарында қалуда. Сондай-ақ бүгін үкіметте электронды сауданы дамыту мәселелері қаралды. Ұлттық экономика министрі Руслан Дәленовтің айтуынша, 2025 жылға қарай қазақстандық интернет алаңдардағы сатып алынған заттар көлемі 2 триллион теңгеден артып, жалпы бөлшек сауданың 25% құрайды. Электронды сауданың экономикаға мультипликативті әсері 2025 жылға қарай жалпы ішкі өнімге жыл сайынғы салымды 1,1% деңгейінде болжауға мүмкіндік береді. Нәтижесінде 6 жылда 300 мыңнан астам жұмыс орнына ашу мүмкіндігі туады. Осы ретте үкімет басшысы Асқар Мамин электронды коммерцияны дамытудың арнайы жол картасын әзірлеуді тапсырды. Елде қаржы нарығын реттеу және дамыту жөндегі жаңа агенттік құрылуы мүмкін. Бұл туралы бүгін мәжілістің қаржы және бюджет комитетінің отырысында ұлттық банк төрағасының орынбасары Алекс Маликов хабарлады. Оның айтуынша, депутаттар қарауына ұсынылған заң жобасындағы өзгертулер мен толықтырулар елдің экономикалық өсімін тұрақтандырады. Сондай-ақ жаңа мекеме қаржы саласындағы дербес бақылауды күшейтіп, салымшылар мен несие алушылардың құқықтарын қорғауға және қысқа мерзімді несиелер санын арттыруға мүмкіндік береді. Бүгінде 6 миллион 200 мың азаматтың атына тұтынушылық несие рәсімделген. Әр борышкердің орташа қарызы шамамен 800 мың теңгеге жуықтайды. Жаңа агенттіктің басқару жүйесін үкімет анықтаса, оның тәртібі мен шарттарын ұлттық банк басқармасы белгілейді. Жаңа орган басқармасының төрағасы мен орынбасарын ел президенті 6 жылға тағайындайды. Ондағы мамандардың қызметтік құқықтық мәртебесі де ұлттық банк қызметіндегілермен тең болмақ. Хабарымызды жалғастырсақ, солтүстік Қазақстан облысында сәуір айынан бастап 96 адамды кене шақты. Оның 40-ы 14 жасқа дейінгі бала. Бұл туралы облыстық қоғамдық денсаулық сақтау департаментінің мамандары хабарлайды. Ал бұл көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда 2,5 есеге артық. Оған өңірде ауа райының күрт жылынуы себеп. Сондықтан әсіресе табиғат аясына демалуға шығатындарға мамандар сақ болуды ескертеді. Өйткені бұл қансорғыштар түрлі жұқпалы аурулар тасымалдауы мүмкін. Жалпы биыл кенелермен күреске жергілікті бюджеттен 3,3 миллион теңге бөлініп, тиісті жұмыстар жүргізіліп жатыр. Бір адамнан кене бөртпе сүзегі ауруы анықталды. Бұл факты Қызылжар ауданында тіркелді. Науқасының қызуы көтеріліп, бірден дәрігердің көмегіне жүгінген. Оған тиісті ем-дом шаралары көрсетілді. Шри-Ланкада діни алауыздық өршіп барады. Куруннигала қаласында бірнеше күннен бері қаскүнемдер дүкен мен шіркеулерге тас лақтырып шабуыл жасауда. Қақтығыс салдарынан бір адам қаза тапқан, ашуға бой алдырған ереуілшілерге қарсы көз жасаурататын газ қолданып жатыр. Полиция бірнеше белсендіні тұтқынға алды. Елдегі көтерілістерге байланысты билік өкілдері әлеуметтік желі мен мессенджерлерді бұғаттап тастады.
Аралда Facebook, Instagram, YouTube және WhatsApp бағдарламалар уақытша жұмыс істемейді. Айта кетейік, елде мұндай жағдай 21 сәуірде басталып, бірқатар жарылыстар болған. Терактен 250-ден астам адам қаза тапқан болатын. Шабуылды Ирак және Левант ұйымы жасаған мойындап отыр. Еуроодақ елдерінің сыртқы істер министрлері ақшының мемлекеттік хатшысы Майк Помпеоға Иранның ядролық бағдарламасы аясындағы шиеленісті күшейтпеу керек деген ұсыныс жасады. Бұл туралы Брюссельде өткен баспасөз мәслихатында Еуроодақтың сыртқы істер жөніндегі жоғарғы өкілі Федерика Могерини хабарлады. Сонымен қатар Могерини Тегеран барлық шарттарды орындап жатса, ядролық келісім барынша қолдайтынын айтты. Еуроодақ елдердің барлық сыртқы істер министрлері өңірдегі әскери шиеленістің болдырмауын қалайды. Ақштың мемлекеттік хатшысы Майк Помпео осыны жақсы түсінді деп ойлаймын. Біз әлі де Иранның ядролық бағдарламасы аясындағы барлық міндеттемелерін атқаруын құп көреміз. Біздің тарапымыздан да тиісті әрекеттер жасалынатын болады. Мамырдың 15-сінен бастап Еуроодақта ұялы байланыс ақысы өзгереді. Енді Еуроодақ аймағында қоңырау шалсаңыз, минутына 19 евроценттен, ал хабарлама үшін 6 евроценттен артық болмайды. Бұл туралы Еурокомиссияның ресми өкілі Маргаритис Хинас Брюссельде өткен брифингте хабарлады. Айта кетейік, жаңа бағада қосылған құн салығы ескерілген жоқ, сондықтан ол Еуропаның әр елде 17-15% аралығында болады. Осы аптаның сәрсенбісінен бастап Еуроодақ елдер аумағында ұялы байланыс құны өзгеретін болады. Енді тұтынушы өз елінен одақтың басқа еліне жасаған қоңырау үшін 19 евроцент, ал SMS хабарлама үшін 6 цент төлейтін болады. Осы арқылы еуропалықтар байланыс бағасындағы үйлесімділікті сақтап қалмақ. Валюта нарығындағы операцияларға байланысты Қазақстанда ақша айналымы өсті. Бұл туралы Алматыда өткен брифингте Қазақстан қор биржасының өкілдері хабарлады. Сәуір айында сауда көлемі 800 миллиард теңгеге жеткен. Бұл былтырғы көрсеткіштен 1% жоғары. Жалпы сарапшылардың айтуынша, ұлттық валютаның долларға шаққандағы бағамы тұрақты, бірақ ресей рублі мен Қытай юаніндегі бағам әлсіреген. Бұл нарық реттеушілерінің енгізген өзгерістерінің әсері, дейді сарапшылар. Ұлттық банк 19 сәуірде базалық мөлшерлемені 9%-ға төмендету туралы шешім қабылдады. Әрине, бұл айырбас бағамына қысымды күшейтеді. Яғни теңгенің долларға шаққандағы бағамы төмендеуі мүмкін. Бірақ оған қарамастан теңге тұрақтылығын сақтап қалады. Алматы облысында туристік полиция құрылды. Тәртіп сақшыларының алғашқы легі Алакөлге аттанды. Олар Ақши ауылындағы учаскілік пунктте тұрып, көл жағалауында қызмет ететін болады. Яғни, тынығушылардың табиғатты ластамауын, қоғамдық орындардағы тәртіпті бұзбауын қадағалайды. Одан бөлек шетелдік туристермен жұмыс істейді. Арнайы іріктеуден өткен полицейлердің әрқайсысы қазақ, орыс, ағылшын, қытай тілдерін жетік меңгерген. Айта кетсек, былтыр Алакөлге 1 миллионнан аса саяхатшы келді. Биыл демалушылар саны 2 миллионға жуықтауы мүмкін деген жоспар бар. Алматы облысы бойынша бізде әлде жерлер бар, Қапшығай демалыс орны бар. Және мына Шарын шатқанын білесіздер, Шарын шатқалы, Көлсай көлі, көрікті жерлер көп. Егер туристердің келуіне байланысты, штатта болашақта көбейеді. Құрметті көрермендер, әзірге айтарымыз осы. Өзге де жаңалықтармен 24.kz сайтында да таныс бола аласыздар.